Байқамадыңдар ма? Түк қызық емес. Осы жер бізге ұнайды, біз осында ойнаймыз. Балалар, сендер бізді мүлдем тыңдамайсыңдар. Енді не істейміз? Кукла ойнаймыз ба? Осы жер бізге ұнайды. Ал бізге секірген ұнайды дейсің ба? Біз шаршап кеттік. Қыздар, жылай бермеңдерші, біз жерде ойнаймыз, болды. Не ұстасын бізге, сыйламайсыңдар ма бізді? Жоқ, сыйлаймыз ғой. Неге өйтіп айтасың? Енді өздері ғой. Енді өйтіп айтпа. Қыздар, кешіріңдер. Жоқ, кешірмейміз. Бүгін қыздардың күні. Сендер өздерің ойнап жүрсіңдер. Ренжи беріңдер, бәрі бәрі ойнаймыз. Қалай ренжи беріңдер? Өздерің ойнай беріңдер, зырк етсіз. О, жақсы болды ғой. Кеттік, бірге ойнаймыз.